Киберқылмысқа қарсы күрес орталығының қызметкерлерін айтуынша, бүгінде елімізде азаматтардың қаражатын алдау жолымен заңсыз иемдену жалғыз біздің елде емес, бүкіл әлемде белең алған өзекті мәселе. Тығырыққа тірелгендерді әңгімеге тартсаң, көбінің мәселесі шағын қаржы ұйымдарымен байланысты. Алаяқтар бірнеше несие рәсімдеп қолына ұстап көрмеген ақшаны мойнына іліп берген. Әйтпесе нарық қыспа қалғанда екінің бірінің есеп шотында миллиондап қаражат жатқан жоқ. Мұндай жағдайға көбіне зейнеткерлер тап болады. Алаяқтар өздерін банк қызметкерлер ретінде таныстырып, есеп шотыңызда қаражатты алаяқтар шешіп алайын деп жатыр деп қара бұлтты төндіріп, қарттарды қапы қалдырып жатады. Әпсетте алданып сан соғып жүрген жастарда аз емес. А также недостаточно финансовой грамотности граждан все большую распространенность получает мошенничество. Бүгінгі кездесуде инновациялық технологиялардың қарқынды даму жағдайында цифрлық сервистерді, сондай-ақ азаматтардың қаржылық сауаттылығының жеткіліксіздігінен алаяқтық жиі кездеседі. Инновациялық технологиялар мен цифрлық сервистердің даму жағдайында ақпараттық коммуникациялық технологиялар арқылы жасалатын қылмыстардың өсуі кибер қылмыс қаупінің артуы ерекше дабыл қағуда. Азаматтардың шоттарынан алаяқтық пен ақша ұрлаумен байланысты қылмыстар басым. 5 жыл ішінде олардың саны шамамен 40 есеге өсті. Ұрланған ақша халықаралық аударым қызметтері арқылы алынады, немесе криптовалютаға аударылады. Танымал фишингтік интернет ресурстар, сондай-ақ қоңырау шалушының нөмірін өзгертуге, қоңырау шалушының даусын бұрмалауға мүмкіндік беретін хакерлер, бағдарламалар, жаңа қылмыстық схемалар үнемі ойлап табылуда. Онлайн займов. Завладение персональными данными граждан. Абай облысы бойынша жыл басынан бері ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласында барлығы 646 қылмыс жасалған. Интернет алаяқтық күн өткен сайын күшейіп барады. Қарапайым халық олардың тұзағына тез ілігеді, ал мұның алдын алу үшін жеке ақпаратқа мұқия болу қажет. Полиция қызметкерлері азаматтарға күдікті қоңырау түсіп, белгісіз номерден хабарлама алғанда бірден құзыретті органдарға немесе 102 номеріне хабарласып мән-жайды ескерту керек дейді. Егер қоңырау банк қызметкерінен түссе, банктің сенім телефонына қоңырау шалып, ақпаратын рас өтірігін анықтап алудың еш артықтығы жоқ екенін алға тартады. Случай, да, рассказать, который был. Обратилась женщина по факту интернет-мошенничества. То есть обращение было... Облыс полициясының қызметкерлері алаяқтарды анықтау бойынша жедел іздестіру іс-шараларын жүргізуге бағдарланған. Осыған байланысты Абай облысында ағымдағы жылдың шілде айында киберқылмысты, оның ішінде интернет алаяқтықты ашу бойынша киберпол соққан саналы тобының жұмысы ұйымдастырылды. Осы топтың полиция қызметкерлері жаңа компьютерлік техникамен қамтамасыз етілген. Тек екі айдың ішінде киберпол тобы интернеттегі алаяқтықты ашу және тергеу жұмыстарын жалғастыруда. Топ жұмысын басынан бастап 20 интернет алаяқтық фактісі бойынша 10 адам ұсталды. 4 қылмыстық іс бойынша олардың орналасқан жерлері анықталды. Олар кейіннен ақшаларын қайтарып берді. Сөз соңында интернет алаяқтардан сақ болудың қарапайым қауіпсіздік шараларына құлақ түріп, дербес деректерді, пластикалық карталардың мәліметтерін, кодтарды және құпия сөздерді ешкімге хабарламауға, белгісіз әрі тексерілмеген сайттар арқылы алдын ала төлем жүргізбеуге, күмәнді мәмілелер бойынша ақша аударымдарын жүзеге асырмауға, ұялы телефон мен компьютерге белгісіз қосымшаларды орнатпауға, кез келген тексерілмеген сілтеме бойынша өтпеуге және спам хабарламаларға сенбеуге шақырамыз. Ботагөз Мұратқызы, Константин Угринев, Арлан Исаков, ТВК6 телеарнасы.